бұл сөзді айтқан бір әдепті ереді, әдеп білсе адам құрмет көреді әр нәрсенің жөн әдеті жолы бар соны білген қуанышқа жолығар жөн бұзуды қылықсыздар бастайды олар ісі алға содан баспайды салып қолды асыңды же тиесі бір қуансын көріп үйдің иесі еңбек етіп ас бергенді тептегін тегін еш қып оны сірә сыртқа теппегін сергек кісі айтқан бір сөз ерен ғой ойлап көрсең мағынасы терең ғой кісі көңілі нәзік шиша сияқты ол сынады қозғамап сен бұяқты көңіл қалса болмайды ғой ойда дәм үзіледі жақындықта пайда һәм жақын болсаң көңілді күт үңіліп көңіл қалса кетер жақын түңіліп таңдап асты көп жеме біл әліңді ақылды адам берген солай тәлімді көп жеп біреу асты асайды қылғиды со бәле боп ол ауырар ылғи ауру астан нәпсіні күт аңдабал, аздап іште асыңды да таңдабал. ал жабысса ауру кісі әлсірер кері кетер емдемесе өлім оны тербетер айтқан емші өте жақсы нақылын жаман дейтін кім бар оның ақылын ауру алғаш бұл өлімнің хабары өлім сонда көрші қона не бәрі ауру бәле азап өміл өлім жаршысы жақсы түк жоқ бір өлім ғой бары. мен адам деп бұл адамзат туыпты ажырата білсін ыстық суықты білсін жайын ас жеуді ді тоюды жақпайтын ас жеуді білсін қоюды ыстық артса суық ішіп жеңілден суық қысса ыстық ішіп көңілден өмірің жаз жігіт көңіл тасады суық қолдан қан қысымын басады қырық жаста күз де ұлытар ыстық қолдан тал бойыңды жылытар алпыс жаста сығып алар қартты қыс қолдан ыстық қаш суықтан артты қыс шөлдеп тоңсаң су мен ыстық дайында бұлар қарсы бір біріне дайымда су мен суық зиян етер қасарар Қырғақ ыстық затпен оны басар ер суыса егер қыздыр қақтап денеңді ыстық болса суық ішкін сен енді денеңді анық білмей еміс емісте ыстық суық арасынан ем істем күт осылай жөндеп ұстап бойыңды олар тыныш өмір жаның ойыңда айтқан емші жығылып сөз ағыны тыңда мұнда жатыр терең мағына мен жорыын болмысыңды қағып ал қызыл сары ақ пен қара тағы бар бір біріне бұлар жаулық тіледі жаулар жауын жақындассақ біледі тану үшін болмысыңды ес керек жағар асын жеген адам есті ерек жағар асты жесе бойға тарайды содан оны малдан бөліп қарайды бір ақсақал айтқан сөз бар ақыл ақ тыңда түйсін болып қалмай ақымақ қырық жаста білмесе өзін қалай бұл оның мал ғой жасаса да талай жыл сынап көріп білім болмай санада ондай жанды сен адамға санама бастан кешіп жөн білмесе о тағын осы дұрыс оны мал деп атағын көп жасаған адам дана болмаса кісі деме мал ғой жүрген далбаса жақсы сөзі емшілердің бұл еді асты аз же, жеген сау боп ойнап күледі сен ауырма аман болсын бәрі де соның үшін аз деген бір дәрі же жасап ұзақ тыныш жүру басты де оның үшін тіл дейтін бір асты же. сен ойласаң қонақ ету жайында бар ісіңді келістіріп дайында ұста таза дастарқанды сыйыңды көрпе таза үйің болсын сыйымды ішер жемді дәмді жаса қалып сол жесін қалап қонақтардың салып қол жалғыз болса міні істеген ас судың жүз қылады оны сөзі қас қудың ас су істе жақын екен ау дейтұғын игі жақсы жұрт тойынып жейтұғын дос туысқан келсін алыс жақында сақта олардың қонақ болар хақында біреу келіп біреу келе алмасты шақырған соң жұрт көңілі қалмасты асқа өкпесі жаман болар тартынба кек боп қалар өле кетсе артыңда байқа асыңа шер сусын ұлассын кім кешіксе соған да ас бер бұл ассын. сын жұрт ас жесе бер ішімдік ілесен, оны ішкенде істеуді өзің білесің жеген жерде ішу де бар кезектес жеу мен ішу тең жүреді өзектес ішу болмай қоя қойсаң жеп қана ондай тамақ у болады деп сана қаласа сөл кім қаласа сыра бер бал мен шербет не қаласа сұра бер Арқылы етіп тағыда бер басқасын сен мені қой жөн білгендер бастасын ішіп жемің үлкендерден артылсын кішіге де сондай табақ тартылсын құр қалмасын бәріне де аш етіп, жұрт жүрмесін сені сөгіп аш кетіп қою сұйық жеген біраз сәттілер жеміс жидек кесін сонда тәттілер әлің келсе жібектен бер жыртысты дау шықпасын бәріне бер бір түсті ішіп жемнің сөзі бітті ей қолашық қайтатұғын кісіге енді жол шақыратын төрт ақ түрлі қонақ бар төрт түрлі ғой баратында қонақтар бұ қонаққа біреу барар жарасты ішіп жейді ішімдікті бас асты шақырмайтын жұрт бар жұрт бар адам езі дер, өз тамағын тұмсық тығып өзі жер тағы біреу қонақ болып кетеді қарымта қып, өзі қонақ етеді кейбіреу бар қонақ боп бас сұқпайды өзі қонақ қылуды да ұқпайды ол өлік қой тіріге оны санама қатын аспа бірге жүрме жанама кейбір кісі шақыр сада бармайды сойған малын қонағына арнайды бұл айтқанның ең жақсысы осы жол мұны мақтар білімділер досы мол болсаң қонақ болмасаң да жесең де ау т құлқыңды сен жасайсың есен сау көп жегендер көп ауырғыш болады оң сарғайып түс бозарып солады тыңда тауып бұған қалай деренді, көп білетін білімі оның тереңді кірер ауру еріп ішкен асына қартаяды адам жетпей жасына Тый құлқыңды ауырмай жүр әрдайым дерт бұзады кіші кейпін басынан ас ішім жем жөні осылай жоба бұл сен барғанда жұрт келгенде тоба қыл бәрін айттым таңдағаның өз бағың жетер осы енді сөзді созбағын Жон жорыққа әдетке көз салайық араласып жүрсін десен қалайық. көңілімнің жарығы сен бақ сайла ұқ сөзімнің мағынасын жақсы ойла берді жауап одғырмұшта жөнді сөз мен тыңдадым сен де тыңда енді сөз сен айтқанды үйрену жұрт парызы іске асады сонда тілек арызы жетем деген бұл өмірге мәуелі мына жайды біліп алсын әуелі бейнет көріп мал жию бір далбаса неме керек ұзақ жасай алмаса адам байлық қуып кетсе жоқталып ісі қалар ғибадаттың тоқталып сен келгелі бүгін маған ырғалып міне отырмын ғибадаттан құр қалып бір кісіге кетті уақыт ұстама мұнша зиян келер іске қыстама мен қалаға бардым мақтеп ұғалық сонда ағылып келеді ғой бұл халық ғибадатқа қалай бос кез табылар маған жолы табынудың жабылар жас қартайды түстім бүгін бұ жайға тәубе қылып табынамын құдайға қайта оралу бос өмірге қарайды ей ә, бауырым енді маған жарайма тыңда жақсы айтқанды бір қария білім берер білімі бір дария кәріліктің ісін жүрсең жасты етпей қартайғанда күш кетеді жас шетпей. жігіт кезде көп құлшылық ете біл қартайғанда мың баспайды жете біл құлық түзе жас ұлан бір кезіңнен ұлғайған соң от кетеді көзіңнен қандай жақсы жігіт кезең бұл есті ал өзіңе жақсылықтан үлесті жігіт шағын бос өткізген көргенсіз бийшара ғой қартайғанда дәрменсіз өмір үшін барлық нәрсе басқалар өмір бітсе барлығы да бос қалар өмір бойы мал жиярсың аяр боп дем үзілсе кімге қалар даяр да боп сен айтқан соң білім білдім патша сарайды халық құлқын дос жаранды жарайды кісі өледі не пайда бар қыр сөзден басқа түк жоқ екі бөлек бір бөзден адам арып әбігерге түседі екі тілек үшін күйіп піседі бірі малмен мәртебе алып бір өсу бірі сөзін заң етем деп күресу бұл екеуі келсе жақсы асталып бақи болсаң өлім келмей бас салып